Атырау қаласында Сафи Өтебаев атындағы Атырау мұнай және газ университетінің Нұрлан Балғынбаев атындағы коммуникацияларды дамыту орталығында жаңа мамандықтар атласы залы ашылды. Салтанатты шарада университеттегі жаңа білім беру бағдарламалары таныстырылды. Сондай-ақ меймандар жобаның жай-күйін талдап, алдағы жоспарлармен бөлісті. Ақан Иғлам жалғастырады. Аталған залды университеттің басқарма төраға ректоры Гүлзада Шакуликова мен саясаттанушы Саясат Нұрбек салтанатты түрде ашты. Презентация арқылы жаңа жоба қызметін түсіндірілді. Жоба білім беру саласы мен еңбек нарығының арасындағы байланысты нығайтуға бағытталған. Яғни, бұл қазірдің өзінде сұранысқа ие және жақын арада пайда болатын мамандықтар жинағы. Енді осы жобаның аясында жоғары оқу орындарының негізінде және кәсіби білім ұйымдардың негізінде жаңа эксперименталды бағдарламалар пысықталды. Тұңғыш бағдарлама, ол предиктивті аналитика инженер бағдарламасы осы өзіміздің Атырау мұнай және газ университетінің негізінде пысықталмақ. Сондықтан Атырау мұнай газ университеті қазіргі таңда жоғары оқу орындарының ішінде ең бірінші мұнай газ саласында пайда болатын жаңа мамандық бойынша кадрлар даярлауға бастайды. Бұл жоба білім және ғылым министрлігі, еңбек министрлігі және BTS Education деген ERG Евразия ресурс тобының бірлескен бір жобасы болып жүзге асырылады. Жобаның маңыздылығы неде? Қазіргі таңда орта мектеп деңгейіне, ата-аналарға, талапкерлерге кәсіби бағыттау, кәсіби бағалау бір құралы жоқ. Яғни миллиондаған балалар, семьялар болашақта қандай мамандықты таңдауымыз керек, болашақта талап қай салада болады, өндірістің түрлі-түрлі салалардың сұранысы қай жерде болады, қандай жаңа мамандықтар пайда болады, осы сұрақтарға жауап бере алады біздің жобамыз. Соңғы уақытта Сафи Өтебаев университеті базасында оқытылатын жаңа мамандықтар қатары артуда. Білім ордасы жаңа оқу жылынан бастап мұнай газ ісі және мұнай химия мамандықтары бойынша PhD докторларды оқытатын болды. Жақында университет PhD докторантураның органикалық заттардың химиялық технологиясы, машиналар, аппараттар және жабдықтар, мұнай химия инженериясы бағдарламалары мамандығы бойынша білім беру қызметін атқаруға лицензия алды. Бүгін енді біздің Атырау Сафи Өтебаев атындағы Атырау мұнай және газ университетінің площадкасында жаңа мамандықтар атласы залы ашылды. Өйткені бізге бүгінгі таңда ең маңызды, ең өзекті жағдай өндірістің сұранысы бойынша біздің мамандарды даярлап, ертең біздің университеттің қабырғасынан кеткен мамандар өзінің жұмысын осы бір конкретный компанияға орналасу. Осыған байланысты біз жаңағы инженер по предиктивной аналитике дейміз. Бұның сыртында тағы да 15 басқа жаңа мамандық осы келе жатырған 10 жылдықтың ішінде біздің өндірісте сұранысқа ұшырайтын мамандықтарға біздің университет даярлауға дайын. Осыдан кейін меймандар салалық технологиялық құзырет орталығына барып, бірқатар кабинеттер мен лабораторияларға экскурсия жасады. Аталмыш ғимарат Атырау мұнай өңдеу зауытының қолдауымен салынған болатын. Бүгінде осы оқу орнының студенттері республикалық олимпиадаларда жүлделі орындар иемденіп жүр. Енді біз қазір институт нефтехимической инженерии и экологии Атырау мұнай өңдеу зауытының арқасында салынған институт. Бұл институттың қабырғасында біздің химическая технология органических веществ мамандығы бойынша студенттеріміз бірінші өзінің нәтижелерін көрсетудің үстінде республикалық олимпиадада екінші және үшінші орынға осы мамандық бойынша ие болды. Бұл біз үшін үлкен мақтаныш. Бұның бәрі өндіріспен бірге ұштастырып жасалған жұмыстың нәтижесі деп есептейміз. Кейінгі уақытта университеттің оқу бағдарламасы машина жасау технологиясы, ақпаратты қауіпсіздік, мұнай маркетингі және мұнай тасымалдау, автоматтандыру және басқару, өмір тіршілік қауіпсіздігі және қоршаған ортаны қорғау сынды жаңа мамандықтармен толықты. Осы орайда университетте жаңа мамандықтар атласы залының ашылуы оқу орнының бәсекеге қабілетті болып, нарыққа сәйкес басым мамандарды даярлау ісімен айналысуды қолға алып отырғандығын байқатады. Ахан Иғлам, Тілекқабыл Ғұмаров, жаңалық қызметі.